Мерекеңмен, Клара. Өкіл әке. Биыл ешқашан ұмытылмайтын сыйлық аласың. Адамдар әлемде қиын жағдайда қалған патшалықтар барын білмей. Ал сенің қолыңдағы кілт құпияны ашады. Есіңде болсын, Клара, сырт көз алдамшы. Мен қайдамын? Төрт патшалықтасыз, Клара ханшайым. Ханшайым? Қызметіңізге әзірмін. Шатырдың астында көп отырып қойған шығармын. Дисней ұсынады. Біздің әлемге қош келдің. Қар үлпегі мекені, гүлдер мекені, тәттілер мекені. Ал төртінші патшалық қиындықтардың бастауы. Соғысты зүмбір күлше бастады. Бұл жер қауіпті екенін білмеп пе едің? Мүмкін, соғысты сен тоқтатарсың. Құтқаратын кез келді. Бұл жай физикалық заң. Бұл заң жұмыс істей ме? Білуімше, солай. Кеттік пе? Иә. Осы қыста. Петр Чайковскийдің туындысы бойынша. Сұлу мен құбыжық өндірушілерінен. Ол әскер жинап жатыр. Оны тек сен ғана тоқтата аласың. Мен сені күтіп отыр ем. Уақыт келді. Шаңқылдақ және төрт патшалық. 8 желтоқсаннан бастап кинотеатрларда.